Павлодарда бір емес, бірден 3 банк пен микроқаржы ұйымдары тергеуге алынды. Анықталған дерек бойынша ондағы банк қызметкерлері клиенттерге жеке басына қатысты биометриялық деректемелерінсіз қарапайым түрде несие рәсімдеген. Нәтижесінде расталып мақұлданған сома сол тұлғалардың өзіне емес, алаяқтардың шотына түскен көрінеді. Осылайша қаржы мекемелерінің қызметкерлеріне қарсы өз өкілеттілігін асыра пайдаланғандары үшін қылмыстық іс қозғалды. Павлодарда банк қызметкерлерінің жұмысын теріс пайдалану фактілері бойынша қылмыстық істер қозғалды. Телефон арқылы алаяқтармен байланысты жағдайлардың таралуына және зардап шеккендерге кредиттердің кейіннен рәсімделуіне байланысты полиция банк қызметкерлеріне қатысты теріс пайдалану фактілері бойынша қылмыстық істер тіркелді. Мысалы, екінші деңгейдегі банктер мен микроқаржы ұйымдастыру қызметкерлері өз міндеттерін жақсыз орындауына, яғни жәбірленушілердің тұлғасын биометриялық сәйкестірусіз несие берді. Павлодар облысының полиция департаментінің берген мәліметіне сүйенсек, ағымдағы жылдың басынан бері аймақта 149 алаяқтық іс-әрекет тіркелген. Оның 106-сы интернет алаяқтардың қолымен жасалған.